21 қазан күні сағат 18:00-де Қазақстан Республикасының президенттігіне үміткер Салтанат Тұрсынбекованың қолдауға арналған штаб ашылған еді. Президенттікке кандидат тұлғаның сайлауалды бағдарламасын қабылдап, үгіт-насихат бағдарламасы да бекітілген болатын. Президенттікке үміткер Салтанат Тұрсынбекова қостанайлық сайлаушылармен кездесті. Әсіресе нотариаттық палаталар қауымдастығы өкілдерімен және адвокаттармен сұхбаттасты. Осы орайда облыстық штабта орындалып жатқан жұмыстарға да көз жеткізді. Ол енді өзі заңгер ғой. Ол барлық проблеманы біледі. Ол бәрінде проблеманы біледі, оны түсінеді бәрінде. И бүгін сұрақтарға жауап бергені өте дұрыс болды. Ел бойынша саяси додаға қатысушыны қолдауға арналған 20 штаб жұмыс істейді. Әрқайсысында 5 сенімді өкілі бар. Кандидаттың сайлауалды бағдарламасында қоғамды дамытуға бағытталған түрлі ұсыныстар көрсетілген. Менің бағдарламам өзі жалпы 5 бағыттан тұрады. Бірінші бағыт ол заң төрелігінің барлық өмірлік жалпы салада үстемдік алуы. Ол дегеніміз сот және құқық қорғау органдарының реформасын жүргізу. Сонымен қатар қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Екінші бағыт – билік институттарының демократияландыруы. Үшінші бағыт – сонымен қатар саяси жүйені жетілдіру. Үшінші бағыт – бұл қоғамдық ұйымдарды барынша мемлекеттік құру процесіне жұмылдыру. Төртінші – отбасы институтын нығайту, халықты әлеуметтік қорғау, сондай ақ тұрақты құқықтық тетіктерді бекіту және бизнес пен экономиканы дамытуды қолдау. Айдын Шайкенов, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.